бәріңізге лекум. сіздермен керек арнасы есте сақтау қабілеті неге нашарлайды қандай дәрілерді ішпеу керек екенін біле жүріңіздер ми адам өмірінің функцияларын реттеуге жауап береді оларға жүрек соғысы тыны алу жұту бұлшығет жұмысы есту және көру рефлекстері қозғалыстарды үйлестіру жатады бір сөзбен айтқанда жат мидың маңызды рөлдерінің бірі болып саналады жат өз жұмысын дұрыс атқара алмаған жағдайда есте сақтау қабілетін, есте сақтау қабілеті нашарлайды ендеше есте сақтау қабілетінің неге нашарлайтынын мәселенің себебін жою арқылы нақты қалай жұмыс істеу керектігін біле жүрейік неліктен есте сақтау қабілеті нашарлайды неврологиялық жаттың қызметі мидағы деректерді жазады деректер өзін өзі өңдеп отырады бұл мидың дұрыс жұмыс істеп жатқанын әрі есте сақтау қабілетінің қалыпты екенін аңғартады ал егер сіздің есте сақтау қабілетіңіз нашарлап ұмытшақ болып бара жатсаңыз алдымен себебін біліп алыңыз есте сақтау қабілеттерінің нашарлауына созылмалы күйзеліске ұйқының болмауына депрессияға байланысты дененің шаршауы б дәруменінің жетіспеуі мидың қан айналымының бұзылуы және атеросклероз қант диабеті қалқанша безінің дисфункциясы жүрек өкпе бүйрек жеткіліксіздігі алкоголь мен есірткеге тәуелділік жалпы наркоз алу және белгілі бір дәрілерді шамадан арты қолдану бас миының жарағаты, мидың уақытша бөліктерінің хирургиялық емдеу альцгеймер паркинсон дертіне шалдығу психиатриялық диагноз қою инфекция энцефалит менингит жұқтыру қатерлі немесе қатерсіз ісіктер себеп болады қандай дәрілер есте сақтау қабілетін нашарлатады есте сақтау қабілетін нашарлататын қатар дәрілер бар бұл дәрілер жанама әсер беріп жаттың жоғалуына дейін апарады сондықтан аталған дәрілерді өте сақтықпен қабылдау керек гистаминге қарсы дәрілер аллергияға қарсы дәріні көп ішпеңіз оған супрастин, димедрол және табигил жатады бұл дәрі орталық жүйке жүйесіне кері әсер етеді ұйқышылдық сезімін тудырады көздің көруін нашарлатады одан бөлек оқу мен есте сақтауға жауап беретін ми қызметін әлсіретеді тыныштандыратын және ұйықтататын дәрілер ұйықтататын дәрілер негізгі бөлімдерде мидың белсенділігін төмендетеді бұл дәрілер алаңсыз ұйықтатады және стресті жеңілдетеді дәрігердің рұқсатынсыз сатылатын карвавол науқасқа қауіпті болмауы мүмкін ал құрамында фенобарбитал денсаулыққа залал тигізеді салдарынан есте сақтау қабілетін нашарлайды антибиотик дәрілер қажетті гормондар мен заттар асқазан ішек жолдарында кездеседі антибиотиктер зиянды заттармен бірге пайдалы заттарды да жояды сонымен бірге мидың жұмысына теріс әсер етеді мұндай препараттарды мөлшермен қабылдау жадыға қауіп төндірмейді керісінше Озақ ішсеңіз немесе емдеу дұрыс жүргізбесеңіз денсаулыққа айтарлықтай зиян тигізеді денсаулығыңыз мықты болсын ешқашан ауырмаңыздар